Татарстан Яңғасыр каналында турыдан тур эфирда таяуны нұқтасы тапшыруы. Исәнмісіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қорашығызына түймелер ұша жеткер аласыз. Қызылға басып келішмеу өгізіні, ешілге басып келішу өгізіні, оқ бейтарафлық нейтралитет белгісі. Бүгін Татарстан президенті Рустам Миннеханов Дәулет Советы депутатларына һәм халыққа йыллық мұрәжәғаты юлламасы белән шығыш ясады. Бүгінде оның 8-ші юлламасы һәм бірінші сұрауына Ирк әфенді сізге берем әлемін, сіз нендей хисләр, нендей тәсірлер бе қайтып кеттіңіз? Сіз бүгін шулай ханда бар едіңіз. Әлбәтті, біріншісі президентқа, республика бізға жеңіл түгіл. Шыннан да біз алдыңғы республика, көп әйбірлер алдан ішленген еді. Әмі бүгінгі күнді саясат мәселесінде де, иқтисад мәселесінде де, тіл, мәғариф мәселесінде де қиындықлар кешіруге тура келе. Әмі зор яңалықлар да болды. Бәрібір бірінші яңалықны айтасым келе, мұны біздің милли интеллигенция, жылы қабыл етті Милли педагогика институты базасында яңадан милли кадрлар әзірлей башлау турында яңалық. Бұл бик керекле еді. Тіл мәселесінде дәулет һәм туған тілдеріні алға табада сифатлы етіп, һәм һәркімге жеткерлік дәрежеде оқыту мәселесі, бұл зор яңалықлар, бұл жәмғиятымыздың тынышлығын, иминлігін тәмин ете тұрған әйберлер. Бұл сұраулар енді көптеннен хуада үйрейді, бүтін кішіде әлігі сұрауларын береді, нехайат өзілерден енді жауаплар да ештілер. Олар бүтіні бізге қағыла шынки. Шыннан да шулай. Біз әлі видео язмаға көшкенші, тағын бір сұрауыны бересім келе. Шушы ғылмен юлламаның башында ол сайлаулар тұрында әйтіп кетті. Рафиқ әфенді, әлігі шушынан башылауын неше қабыл етесіз? Шыннан да сайлаулар бек мүхим. Біз 18-ші елді сайлауларында тұрабыз. Бүгінгі күнде, ғымымен Россияда көп үлкеді саясат, иқтисад үлкесінде зор өзгерішлер бара. Әм шыңа көреді, хакимет үшін бек қатлаулы шыр. Біз аны енді яқшы көріп тұрабыз. Шынки ол тегі бүтін дүния иллері тарафынан кіртілген тыйлықлар арқылы да болды. Заман да өзгәрә, һәм шуңа күрә дә әлбәттә сайлаулар ул Россиянең киләчәк йөзен билгеләргә тиеш, һәм шуңа да шиксез юлламада аңар тукталу ул бик очраклы түгел инде. Менә без тел мәсьәләсе дип әйттек, әмма шуннан да моны шушы безнең даирәдә татарлар арасында әлбәттә бик нык борчылып торучылар үзләренә җавап ишеттеләр, әйдә гүзәлә яңартык шушы юлламаны, аннары дәвам итербез. Министерству образования и науки республики надо сделать акцент на обеспечении высокого уровня знаний и владения русским языком. Этому, в частности, будет способствовать работа в рамках объявленного в республике года Льва Николаевича Толстого. Вместе с тем, необходимо совершенствовать методику преподавания татарского языка как государственного языка Республики Татарстан, а также подготовку и переподготовку учителей, в том числе на базе воссоздаваемого Национального педагогического института. В целом, при изучении языков следует развивать, прежде всего, коммуникативные навыки. Эти задачи неоднократно ставились перед Министерством образования. Однако эффективность проводимой работы по-прежнему не высока и вызывает обоснованные нарекания граждан. Күтілген мәселелер, күтілген сұрау, емі мұна сіз коммуникативны навык кеді бәйтті, емі, демек, бірінші ратта сөйлешірге иретік татарша деген сөз бөтінді бұл. Сіз мұна өзігіз нешік бәйелесіз? Бірінші ратта ғаділлік бұлырға тиеш. Ғаділлік ол хәр кімге өз туған тілін үйренерге мүмкінлік беру. Мұнда тіліні күшіліп үйрету деген сөзіне еш қолана башладылар. Шынлықта кішіге кішілеп үйретіп болмай, мені Татарстан турында айткенде, бізде бит үш тіліні білуші кішілер саны да бик көп. Республика біздің шуашларын, удмуртларын, марыларын, мардваларын алсаң, негізде бұл халықлар үш тілі. Шынки республика бізді алардың туған тілін үйрену үшін де мүмкінліклер берілген, хам шулық вақытта алар дәулет тілі боларақ татар хам рус тілілерін де үйренелер, хам бір кімнің де алардан бұл тіл үйрену үйреген аларға хақы йоқтыр. Икіншіден, мені біз ешқына халықлар дұслығы үртінде түрлі милет вәкілләрі бейді. Мені мен алар бұлан еш аралашам. Депутат боларақ, директор боларақ қына түгіл, кіші боларақ та балалары біз мәктепті оқи бейді. Күшіліп ұқытымы бұ? Йоқ тілер. Мені білләхі, алар Татарстанда татар тілін мәктепті оқытыны күшілі деп қабыл етмейлер. Әлбәтті, нендейдер бір түркім атаналар бар, әмі 25 жыл дәуамында
4 миллионлық Татарстанда татар тілі үйренілі екен, хам бір ниндеде күшлі қаршылық юқ екен, әшінліқта ол бет юқ, Татарстан халқына аның зиреклігі үшін рахмет кен айтасыз. Мында методика тұрында да айтып кеттенді. Методика, әлбетті, жаман алға бара үйренерге керек. Шулай. Бірінші мәселе, әлбетті, тіл мәселесі болса, шулай әлбетті күтілген тағын бір мүхим мәселе, шартнама мәселесі. Көпләр әлбетті күтті, хәм әлігі сұрауда ол бик анық етіп аңлатты. Біздің мүнәсәбәтлер, Мәскеу білі мүнәсәбәтлер формасына қарағанда іштәлігі мүхимірек дейді. Рафиқ әфенді, нешік бізге мұны аңларға керек? Шартнама мәселесі, әлбәттә, бик мөһим ул хакта инде күп сөйләнде. Шуңа күрә дә бәлки бүгенченнән дә менә шартнама мәсьәләсен инде бик ашык итеп инде лозунглар рәвешендә куертып сөйләү урында түгелдер. Биредә менә бүгенге көндә без әйтәбез бит инде Россия ул федератив дәүләт, шартнаманың нигезендә нәкъ менә Россияне федератив дәүләт буларак саклау куелган иде. Ул бик мөһим. Әмма ләкин менә Москва бүген инде күбрәк вертикальгә игътибар итә. Һәм шуңа күрә дә Татарстан белән Россия безнең үзәк арасында мәсәбәтләр, әлбәттә, бүгенге көндә яңа принципларга корылырга тиеш. Ул шартнама рәвешенә барып чыгармы? Яисә ул нигездә, менә безнең өчен бит иң мөһиме, менә аны федерация буларак саклап калу. Нигездә без шул бурычларны башкарып чыгалырбызмы? Менә ул мәсьәлә, ул әле бүген актуальлыгын югалтмаган. Без менә аның әлеге чыгышын инде ул булмаячак дигән сүзне әйтеп аңлый алабызмы? Юк, мин алай дип санамыйм, булмаячак дип әйтә алмыйм. Ул әле бүген һаман инде көн тәртибендә торган проблема. Мында әлбәттә күп мәсьәләләр күтәрелде. Әйдәгез әле тагын искә төшерик, аннары дәвам итербез. Һичшиксез академия алдынгы фәни һәм рухи үзәккә әйләнеп, традицион исламның ныгытуда зур өлеш кертергә тиеш. Мы и впредь будем последовательно поддерживать усилия традиционных конфессий по противодействию любым формам радикализма и нетерпимости, повышение их роли духовно-нравственном совершенствовании нашего общества. Без бүгін умен тапшыру дауамында искә төшерибез, бәлки кемнәрдер карый да алмаганнардыр. Шулай бит сәгат унда булган шушы әлеге юлламаны. Менә ул Свияжск турында да, Болгар академиясе турында да әйтте, һәм ЮНЕСКОның таләпләре артуы турында да әйтте, һәм индер кайны нигезләр турында да әйтте. Тарихи, милли тарихи мирасларыбызны саклап калуда менә шундый кайны ниндидер адымнар да кирәк диде. Менә ниндиләр кирәк дип исәплисез? Ну менә чыннан да бүгенге юлламада ул традицион кыйммәтчелекләр хакында сүз шактый булды. Президент гаиләдә традицион кыйммәтчелекләрне сакларга кирәк диде. Аларны яшьләрне тәрбияләүдә, аларны менә гражданлык рухында тәрбияләү традицион кыйммәтчелекләрне. Ә менә шул исәптән инде Болгар ислам академиясе хакында да сүз булды. Шуңа күрә дә бүген инде ул турыда инде махсус сүз куертмичә, без менә Болгар ислам академиясе президент юлламада әйткән менә гаиләдә традицион кыйммәтчелек, аннары гомумән гражданлык җәмгыятендә яшьләрне традицион кыйммәтчелек татар теле инде ул һәр вакыт инде биредә ул ассызыклап барыла татар теле дигән сүз булмаса да, һәм менә Болгар академиясе дә бүгенге юлламада һичшиксез менә шушы яссылыкта яңгырады. Традицион кыйммәтчелекләрне саклап калу һәм торгызу. Һәм шуннан да шушы күзлектән чыгып караганда мөһим, но аның башка бурычлары бар. Инде ул бүген ул хакта сөйләсәк озакка китәр. Бүген чыннан да без монда төп мөһим мизгелләрдә генә тукталып узырбыз. Тахир абый, без әлбәттә беренче тел мәсьәләсеннән башладык. Шартнама, чөнки бу инде куерган, күпертелгән, көтелгән сөйләшү иде. Авыл хуҗалыгына килгәндә андагы сорауларның беткәне дә юк. Шулай да менә сез үзегез өчен нинди яңалыклар ишеттегез бүген? Гүзәл ханым, беренчедән бүген республикабызда бөтен өчен дә бик җитди әйтергә кирәк көтеп ала торган вакыйга булды. 31-нче дәүләт советының съездына президентыбыз Рөстәм Нургалиев еллык юлламасында безгә күп мәсьәләләргә ачыклык кертте. Тел турында да, үзебезнең тотыш турында да, заманга иң мөһиме миңа калса, менә заманның таләпләре шул шул дәрәҗәдә елдан ел алар үзгәреп баралар. Менә шул таләпләргә үзгәрү өчен мин бигрәк тә агропромышленность комплексында бара торган үзгәрешләрдә һәм әйтергә кирәк, менә шушы җитештерелә торган азык-төлекне эшкәртә торган продукцияларның
Әгер да тулайым шушыларының, тулайымын мені процентларын алған шырақты, олар барлығы біздің мені 3-ке жетіштілер тұрған продукцияларын 11%-тан артық тәшкелейді. Көз алдығызға кетірегіз, 2 триллион мені біз еллік дәуірінде шуның қатылы продукция жетіштіребіз, мені шуның 11%-ы мені қадар агропромышленность комплекс білен жетіштіру промышленностын олар тәшкелейділер. Президент елгісі елінде өзінің шығышында жетіштіруге артық иқтибар бермеді. Иқтибар етсеңіз. Ол берді бізді сатырға, үйретірге қошты. Чөнки өзі біздің мына бүгінгі күні кибетлерімізде, бигрек та федерал сауда шелтерлерінде, өзі біздің сауда шелтерлерінде біздің жетіштірілген продукцияларының болмауы аны бір шей. Соның үшін де біз бүгінгі күні юққағына айтмайлар бед. Мына шу татарда шундай айтым бар. Сатып алу түгіл, кішіні сату үйретеді. Мына соның үшін бізге мына бұл өзі біздің жетіштірген тауарларымызды дұрыс етіп сертификация жасап, Татарстан мына жылы кештерінде, кибеттің кештерлерінде ғана түгіл, бәлкі шет өлкелерге хәмәйтерге керек, Россияның дүния көлеміне шығаруға керек. Мына бұл мәселе мен қалса бик ашық етіп айтылды, һәм бұл мәселелер шыннан да олар бұл сұрауларының қалет өшін тұтырақтың үшін алып барға керек. Ол құжалығында әлі тағын үстеме тағын нәрселер тұрында бүгін сүйленілді. Мұның тұрында біз рекламадан сұн сүйләшірбіз. Татарстан Яң ғасыр каналында турыдан тұры эфирда тояуының ұқтасы тапшыру. Біз дауам етебіз. Реклама кетір алынан ауылдағы ауыл құжалығы тармағында, тармағы тұрында нәрселер сөйледі президент. Біз мұны көтере башладық. Мұны кооперативларыны 2 мәртебе орттырыға дейді, емі президент. Бұл мүмкін халмік, ғам көп мұ уақыт тәлі бетірді бөлесісіз, Дахарханы? Дәулет Советі депутаттарда біз бұл мәселеге бір тараф түгіл. Сондан да мұнда біздің бір жүр резервтарымыз бар. Хәм шушыларыны, әгер де біз бір кіші өзіршілей алмай, әгер де біз кооперацияға бірләшеміз екен, бірме бір өзі біздің таварының көлемі дарта, аны сату мүмкіндігі дарта, хәм әйтерге керек біздің конкуренциямыз дарта. Екінші мәселеде тағын мен шынсында ескертіп айтасым келе, президентіміз бүгінгісі күні тұрыдан тұры сату оны ұйыштыру. Бұл енді агропром парықлар, біздің енді Қазанда айтырға керек, Россия көлемінде ең зор агропром парк. Хәм шушындай агропром парктарының көп мәдір кішірек мына масштабтағылары, олар райондарда, Қоқмарада, Сабада, Әлмәтте, Зәйде, Буада болашақ. Хәм қалған елдерінде біздің жетіштірушілер білен сатып, олар арасында арадашшы болмайшақ. Бұл нәсі бері? Біріншіден, жетіштірген чиста экологи продукцияны сатып алу мүмкіндігі бола, хәм әйтерге керек сатылатырған таварының өз бәйесі 20-30%-қа яқын ол 300-лана. Шыннан үшін мұнда біздің сатушылар да, хәм сатып алушылар да ұталар. Мына енді сөйлеше башладық, ең мүхим шушындай нұқталар деп біз енді банк системасына да шылай ұғыл тоқталыбызды. Бұл бет шушы ел ішінде біздің үшін Татарстан үшін зор сынау елі болды. Шылай бет мына шушы үлкедегі аның фикірлерін шек бейлейсіз, Ильнар әфенді. Банк системасындағы біріншіден ол әлбетте ярдәм етерге керек дейді. Шылай бет шушы Татфонд банктан болған шу вазгаяттан зиян көрген кішілеріні Хәм әлі ислам дүниесі тұрында да ол көтерді шылай бет? Әй, әлбетті президентіміз бүгін бұл мәселерді тоқталды. Хәм біз енді бүтінімізді шахидлер болдық. Шушы 2017-2016 жылдар банк системасына бек ауыр жылдар. Ол Татарстанымызда ғана түгіл, бүтін регионларда да, мына білесіз бүгін, кеше бүгін открытие Бинбанк алар, ең зор банклар алар да басып тұра алмады. Шынки банк системасының форматы өзгері. Шыңа көре яңа тәләплер, бітін банклар ол тәләплерге тұры келе алмай, шыңа көре алар қызынашыға қаршы юққа шыға алар. Әлі Аллаға шықыр, мұны Татарстанда президент тарафынан, хакумет тарафынан ясалған фонд, шушы мәселелеріні шешірге деп мақсус рауышты шәнілген. Хәмінді біз аның нәтижелерін де көрәбіз. Сонан соң шулық нинди механизмлар шілейшек аларында президенті біз айтып өтіп кетті. Шулайық мұна ойрым айтасым келген еді Рысамбург әлейшінің мұсылман дүниесі хәм ислам банк юнәлішінде шәрге керек деген сөзлерін. Ейді кізәліне шушаның фикірін яңартып ұзық. Кімнер көрмәді, бәлкі бірінші мәртәбе көрілер. Задача
поставленные президентом страны по сближению Российской Федерации с исламскими государствами, успешно решаются в рамках группы «Стратегическое видение России и исламский мир». Необходимо и далее расширять формы взаимодействия с нашими исламскими партнерами, Организацией исламского сотрудничества, Исламским банком развития и другими международными институтами. Ленар, сіз неше қабыл етесіз шуша? Әлбетті, Татарстанға келгенде біз бетінде ғымымен Рәсей тарафындан пилот регион боларақ мұсылман иллері білем, иқтисади мәселелер бойынша айрымда алғанда шушуық ислам иллері организациясы болсын ма, ислам банк, ислам үсеш банкы болсын ма. Біз біріншілерден алар білен үшілі башладық, шулық банкқа келгенде 2006 жылына алар білен келушу ясап, шыннан соң енді башланған үшілері де. Шыңа көрі, міне, әлбәтті повескіда, федерация көлемінде повескіға келгенде, ислам үллері білен, иқтисады рәуіште яқынырағы үшілі, ол ақырғы елларының дұлқынлары деп әйтегенде. Лекен Татарстанда енді біз аны ақырғы 10 ел актив рәуіште әшіліп келебіз. Шыңа көрі... Шылай да мұнай шүші біт ислам финансылар системысына, банк системысына келгенде, бізді қануни негіз әліге йоқ шылай біт Россияда. Бұл нендейдір мұнда адым болашақ шүші яқы, адым болашақ деген сөз мұнай нешек аңларға керек бізге? Менің ойлауымша Татарстан енді тиешілі негізіне ясады. Шыңа көрі бізді енді тиешілі исследованиялар да болды. Енді шүші юнер Қам енді Рәсей хүкіметіне Татарстан тарафынан шындай кенгешілер болды. Қам шыңа көрі Татарстанда бұл мәселеге келгенде зор-зор шаралар өте ел сайын. Қам көп үллерден мұсылманлардың мұнда кетіріп, біздің бұл темаға қызық сынуы біз бар регион дәрежесінде төгіл, регион дәрежесінде ғана төгіл, қатты федерация дәрежесінде депті. Міне шушы ойының башында Астанада халықара ислам финанс үсеш лауреатлары болды. Аның алар арасында міне біздің Рустам Нұрғалиевич те болды. Хам шулайық Эльвира Набиуллина. Енді міне адымнар ішінділі. Әлбәтті бүгін кенде Ресейде ислам банкы ішіліп тулы рәуіштәшілер үшін әлі көп адымлар ясара керек. Айрымша алғанда шушы закон негізлерін өзгерту. Аның үшін теге рабочий группылар үшілі инді түрлі дәрежеде, шулық Госдумы да болсын, Совет Федерацияда, Өзек банкта бұл комитетлар үшілі. Хәм мұна Астана бүгін күнде Евразийский экономический союзын алғанда ол финанс башқаласы болып тұра. Шыңа көрі біз Астана біленде бұл юналіште бек яқын үшілі біз. Хәм Демек, алға кетіш сендейдер бар, әмәлі бұла шақ дейін сізді. Ленар Афанды, мұна менің де сізге бір сұрауым да бар, бір фикірім де бар. Шынкі мен қалса, мұна біз күн сайын көріп тұрабыз, ой сайын қадар, тігі яке бұл банк қадар абарттан шығым бара, Расияда. Біз бұны нешік тұр көрмәз қатылы, біз қан бұл ислам банкының үшілеу системасы бүтен бейін. Бір Татарстан республикасы закон қысы хесабыларындағына біз бұл банк системасын келе алмаймыз. Мені қалса мұна нешектір мұна шушы ислам деген сөз. Біздің банк системаларын аппарышылар, анасын дәулет, думысында болушы депутатларын бірне қадар оларынан шекленіп қарайлар ма? Әшулық бақытында сіз енді мені қарағанда көбірек білесіз. Бұл ислам мұна банк системасы ел сайын өзінің процентлары 10%-тан артығырақ өсіш береді. Әлбетті, ислам банклары ғымымен дүниада ел сайын өсіп бара. Біз, әйткенімше, Татарстан мүмкін болғанша, законлар болсын ма, шәтіп қарайтын механизмлар болсын ма, енді шәп қарады. Банк системасы біздің федерал дәрежедегіне идара етілі тұрған мәселе,
Шуңа күрә без инде теге ислам деген сөзе күп болмасын өчен аны партнерлык банкы деп күбрәк ахыргы вакытны сөйләйбез. Чөнки анда шушы партнерлык принциплары куелган. Шуның буенча эшли. Шунлыктан инде ул бүтән илләрдә дә үсеп килә. Менчә моны әле вакыт күрсәтәчәк. Шулай бит без башка бик күп мәсьәләләр дә бар, һәм гомумән бик күп җәмәгать эшлекләре дә, гомумән бүтән татар дөньясы миңа калса әлеге юлламаны көтеп торды, һәм бер шылда әйдәгез әле безнең тагын бер җәмәгать эшлеклесенең фикерен белебез, ганнар дәвам итәрбез. Татарстан президентының быелгы юлламасы зур күләмле, күп тармаклы, тәфсилле һәм ул истәлеге тирәнаның һәм төгәл икътисад, социаль төзелеш, сәламәтлек саклау, спорт һәм әлбәттә тел дә барында. Без көткән идек әлбәттә чиновникларның ике телелеге, дәүләт теле буларак татар телен куллану даирәсен киңәйтү турында, ләкин хәзергә анысы булмады, аңларга да була. Тарихта беренче тапкыр Россиядә җибәрелде прокурорлар милли телләргә, республикаларга өйрәнсеннәр әле. Ничек итеп арттырып җибәрмиләр микән дигән шундый бер тузсыз гаепләү буенча. Һәм шуңа күрә хәзер республика сират күпереннән үтә дип уйлыйм мин. Һәрхәлдә президентның кәефеннән шуны да мин сиздем. Иң мөһиме әйтелде бит. Дәүләт теле буларак татар телен, рус телен яхшырак өйрәнергә кирәк дигән. Һәм чаралар күрергә кирәк дигән. Анысы бер вакытта да зыянга түгел. Көтүгәдә ни булып бетәр бу 17-нче елның көзі һәм шушы вакыйгаларның ахыры. Шулай ук безнең президентыбыз ул һәр вакытта прогрессив карашлы, шулай бит, һәм монда да ул моны тагын бер кат күрсәтте. Блокчейн, биг дейт, тагын менә 4-нче гомумән сәнәгать революциясе хакында ул сөйләште, шулай бит, ни дәрәҗәдә без моңа әзер дип әйтте. Менә сез ничек уйлыйсыз, без ни дәрәҗәдә моңа әзер? Без менә шушы инде глобаль әле менә бүген безнең күз алдында торган проблемаларны гына чишергә тырышып, глобаль уйларга җитешәбезме? Ул ди 10 ел элек без әзер булырга тиеш моңа ди. Әлбәттә, технологик революциялар менә 4-нчесе, 5-нчесе дә, 6-нчесе дә булыр. Гомумән, искәйберләр турында сөйләсе килә, кеше күңеле пыялады, җәмгыятыбызда тынычлык кирәк. Менә шул ук радикаллар, экстремистлар турында сөйләгәндә дә соңгы елларда инде күнектек, бу турыда ислам турында сөйләләр иде. Ә менә кечкенә генә бер факт барлыкка килде, Матильда фильмы. Ә карасаң, православлар арасында да машина яндырышылар да бар, журналистны кыйнаучылар да бар, кинотеатрларына бәреп ваталар. Ягъни радикалны тудыру өчен кешенең хәтерен генә калдырырга кирәк. Шуңа күрә телләр мәсьәләсе, диннәр мәсьәләсе сак булырга кирәк. Бу халык бүген тыныч, әйбәт, яхшы хәтерен калдырсаң, аның арасында да әллә кемнәр килеп чыгарга мөмкин. Күп милләтле, күп динле дәүләттә моны һәрвакыт истә тотарга кирәк. Президентыбыз да бу турыда әйтте. Бу безнең фикерләрне менә шуннан да Татарстан пилот регионы ул икътисад буенча да, дин буенча да, телләр мәсьәләсе буенча да Татарстанның тәҗрибәсенә һәрвакыт игътибар итәргә кирәк. Һәм теләсә кайсы карарны кабул иткәндә менә күп милләтле дәүләтне һәрберсенең ихтияжын истәтеп тарга. Һәм монда бит менә ул бүгенге вазгыятны да асызыкла бузды. Җиңел шеймал сату заманы үтеп бара диде. Җиңел нефтне сату заманнары үтеп бара, безгә хәзер башка мөмкинлекләр эзләргә кирәк диде. Менә сез моны ничек уйлыйсыз? Нәрсә турында уйланырга кирәк? Миңа калса монда бөтен безгә дә уйланырга кирәк. Нинди юллар, менә нинди юллар бар? Иң беренче президентыбыз әйтеп узды инде. Менә без 4-нче технологик хәзер промышленность революциясында барабыз. Әгәр дә менә шушында без монда туктап төшеп калабыз икән, менә шу бу чиракта без аны куып җитә алмыйбыз. Бу бөтенебез өчен дә, монда завод директорлары да бар, монда безнең хакимият җитәкчеләре дә бар, министрлыклар да бар, депутатлар да бар. Без бу мәсьәләгә әле аннан соң бу мәсьәләләр буенча күбесенә бит инде хөкүмәт дә менә ни инде орын билгеләмәсендә кадәр инде программалар кабул иттеләр. Буларны карамаларга кирәк. Һәм киләчәк юлны яңадан бер мәртәбә барлыйса бар. Һәм экология, безнең экология елы турында да шушыларны югыйту турында да шулай күтәрелде. Әйдәгез әле менә безнең инде вакытыбыз кысан, без бөтен темаларына күтәреп бетерә алмыйбыз. Менә шулай да ул позитив рухта бетерде бүгенге юлламасын. Без аны тыңлап узыйк әле. Иртәгесе уңышның орлыклары бүгенге туфракта үсә. Будущее крепкого Татарстана и сильной России зависит от нас.
Шынанда, мұнды сөзлерін ешіткенен соң, хамы бізге де омен ғына деп айтасы келе, шылай бет. Бүгінгі юлламадан соң, әгер де ғумиләштіріп алсақ, Рафиға фәнді екі сөз білен, мені ненде нәтиже жасарға бола бүгінгі күні Татарстанның? Юлламада проблемалар қойылды, қойбір шешіліш мәселелер көрсетілді, юлламазаның нәтижесі боларақ, енді программа ішленерге тиіш, оны тұрмышқа ашыру. Һәр бір енді тармақ алдында Фәннәр академиясы болсын, вузлар болсын, ауыл хужалығы болсын, халық хужалығы проблемалар қойылды. Қазір аны тұрмышқа шыра керек енді. Аны үшін программы шыра керек. Әмінен мұнсын енді уақыт көрсетір деген тілекте. Сау болашабыз, есенімен болағасын.